көз тиеді. Өзіміз сипаттап жіберейік тыңдап отырғандарға. Бұл подкасттың аудио нұсқасы да көп жерде шығады. Сол адамдарда елестететіндей мен өзімнен бастайын, әрі қарай өздеріңіз жалғастыра бересіңдер, иә? Мен Нұржан, орта бойлы, бидай өңді, арықтау келген жігітпін, жас. Жанып тұрған, үстінде сары футболка, көк джинсы, сосын сары кроссовка. Примерно осылай. Үшеуміз отырық, мен ортасында отырмын. Тура ортасында. Мен есімім Медет, мен кішкене артық салмағы бар, орта бойлы. Ана полицейскийлардың соткаларын жүреді ғой. Азиат крепкого телосложения в черной шапке. Примерно соған любой описание келе бересің ба? Любойна келем. Өйткені өскемейді мені ұялып кететін ғой. Мен сияқтылар, біреудің телефонын тартып алады екен бар. Келеді, 4 рет алып кетті ғой. Еще аппарат ғой, потерпевшілер. Осы ғой деймін деп ойланады ғой. Киімім, опять же, сводкадағы сияқты. Қара киінген, қара водолазка, қою көк шалбар, содан кейін сұр түсті кроссовка, аяқ киім. Так, есімім Маян, бойым 78. Түрімді айтатын болсам, таза Шыңғысханның ұрпағы. Көз деген ары қарай кетіп қалған, кішкене былай самайға қарай тартып қалған. Таза Шыңғысханның қолы бар. Актермын. Так, үстімдегі ақ футболка, шалбар қоңыр, аяқ киім. Шалбарың күшті екен. Шалбар күшті? Шалбар күшті, винтажный сонда, иә? Иә, винтажный. Ескі стильде. Бағасын айтпайын ба? Да, исторический кинодан өткізбей кетіп қалған сияқтысың ғой. Исторический кино бұл 770 теңге тұратын шалбар. 770 теңге тұрады, second hand. Орал десең білетіндер өзі. Негізі Орал қаласында секонд-хендтер мықты дейді. Сол жақтың балалар айтқан маған, о жақтан Россиядан алып келе ма, білмеймін қай жақтан. Европа ғой, көбінесе Швеция дейді, сосын енді ары жақын ғой, алып келе береді екен. Сонда екен, бізде жоқ нәрселер сол жақта бар. Киінем десең сол жаққа орғылады. Мен өзім нені мынанта секонд-хендте алғам мен. Әдемі ғой. Иә, бұл да сол бір ары кетсе бір 1000 теңге сондай шығар. Байқайсыңдар ма, адамдар кедей болады ғой, секонд-хендтен киінге ұялады. Одан кейін байыған кезде қайттан секонд-хендтен киінгенге ұялмайды. Неме сияқты бізде бұрында ақша жоқ болған кезде үйде қаранан алмайтынбыз намыстан. Одан кейін ақша үйде біраз пайдаланғаннан кейін, негізі қаранан полезный екен ғой деп қаранан алады. Сол сияқты ғой. Көз тиеді. Качкаға барасың ба? Качка енді... Сен тренировкадан кейін келем дедің, иә, подкаст келіскен кезде? Единоборство ғой деме сенде? Жоқ, қазақша күрес. Қазақша күрес дедің сен. 16 желтоқсанда өнер барысы болады жылдағы. Иә. Қазақша күрестен. Тағы екінші орын аласың ба? Осы жол бірінші орын алшы. Үміттенеміз. Бірінші орын құтты болсын. Құттықтап тастаймын. Енді білмеймін енді солай. Кімнен ұтылып қалдың? Жігітке күміс жарасады дей ма, білмеймін енді. Кімне ұтылғанды ол жерде бір ұтылған жоқ. Бірінші өнер барысында енді Асылхан ұтты. Мен кіші салмаққа шықтым. Екінші өнер барысында Арман Қоңыр. Ол жерде енді айта береді ғой, жеңілген күреске тұрайын. Сен түсіп қалдың, по-моему, иә? Бір өзім әдіс жасайын дедім да, өзім баса салды. Содан кейін дайындықта болмады, Астанада спектакльда болдым, сонымен ұшып келдім да, бірден кіріп кеттім, сонымен екінші орын алып қалдым. Енді бұл жолы білмеймін. Кім бар сенде? Менде біздің салмақта ма? Иә. Сенің салмақ. Білмеймін, ол жақындаған кезде белгілі болды. Жақындан біз спискті бер. Менде де қара водолазка бар, медиа екеуміз киіп аламыз да. Жемен шетінен. Медианы өзін жібересің жететін сияқты. Мен күресе алмаймын көп. Бір жағынан не? Ол енді мамандықтың несі ғой? Качка емес, ол жай. Кинотело дейтін еді ғой? Иә, сондай дейді, сосын театрда бір жағынан форманы ұстап тұр ғой. Мен бүйтіп жыртылып бүйтіп барып ойбай деп жүз көтеріп жатпаймын. Бір денен қалыпта ұстап. Бір батырды ойнасаң да, бір кішкене денесі бар батырды ойнайсың ғой, иә? Бізде андай ғой, фильмдарда бір 4 күн қалған кезде утверждение береді да. Сосын ол 4 күн қалған кезде геройың сенің бір боксер болып қалуы мүмкін. Немесе білмеймін андай бір... Бір боксердің рөлін ойнады ғой? Иә, спортқа қатысты бір адам болып қалуы мүмкін да, бізде дайындық жасатқызбайды ғой фильмде. Голливудтағыдай бір жыл бұрын не істейді. Ондай мүмкіндік жоқ. Да, мүмкіндік жоқ. Сондықтан бір жағынан дайын болып тұруың керексің да. Сондықтан формада жүруге тура келеді. Мен өткенде бір подкаст тыңдадым.
30-дан кейін дейді, негізі бәрімізге қатысты әңгіме ғой уже. Ол да бар. Көбірек качать ету керек дейді. Силовые нагрузки дейді, ауыр нәрселер көтеріп, сол темірлермен көбірек жұмыс істеу керек та, өйткені біздің тестостерон төмендеп баратыр да, соны қайтадан көтеру үшін соны силовой нәрселер істеу керек. Жаңағы мен соны естігеннен кейін болттен качать істем дедім. Әзірге тек әңгіме ретінде қалып қойды, бірақ мен бірақ генетиканың да нәрсесі бар. Мен шашым түсіп жатыр, неме қасқа басып бойындап жатырмын 30-дан кейін. Бірақ тестостероннан емес қой. Просто қатты тарайым дейсің. Байтамда ген арқылы ғой сол. Байтам тас. Мен кіші кезімде дайын болғым оған. Байтам сразу айтты, сен таз боласың, морально дайын болайын. 3-ші класстан бастап дайындалдым. Портфель киімді сабаққа жіберді ма? Сол тестостерон маңызды дейді, даже тестостерон деген нағыз біздің тақырып қой енді, былай келгенде. Сен мысалға үйленген жоқсың, иә? Сен әлі түсінбейсің оны дейсің. Жоқ, одан емес. Сен мысалға үйлендің, а сенде тестостерон мысалға төмен. Ең сол жаңағы ненің отбасылық өмірдің алғашқы жылынан ақ сенде уже бакта бензин аз да енді, былай айтқанда ше. Өте ыңғайсыз жағдай ғой. Мынау саған жанынан көмектеседі. Ол бар енді. Человек-паук ойлайсың ба, дрыщ болып ұйықтайды да, тәртіп тұрғанда качок болды айнада. Сол 4 ай ма качок істеген екен, кәдімгідей уақыт берген, 10 күн тоқтатқан, дайындал деген ғой. Бәрі залға келіп қарап тұрған. Оларда бар ғой, қасында 3 адам жүреді ғой. Біреу айтады, сен мынандай персонаж, Паркер, допустим, оның алдыңғы иығының мына жері трапециясы мынандай болу керек, сосын астында міндетті түрде психолог жүреді, анау образға дайындыққа сосын актерскийдан беретін коуч жүреді, қасында 3 адам жүреді міндетті түрде. Бүйтіп качка жасаған кезде жаңағы психолог ананы не қылады, анау тамақ рациондарын қарайтын диетолог жүреді да, допустим. Полный ғой оларды бюджет мысалы. Бізде қалай? Бізде залға занимация етіп атасың, сосын бір жерде келеді да, театрдағы спектакль дейді, театрға барасың, ойнайсың, сосын біреуде той болады. Мына съемкаға келісіп қойған, ана жердегі реклама бар, тық деген сияқты, солай жүре бересің ғой. Енді ол не емес, ол сынау емес, бірдеңе емес, ол реально солай, потому что біз жас мемлекет, біз тәуелсіздігімізді кеше алған. Оның бәрі ол жайлап құрылып келе жатыр. Бірақ оны біз көрмейміз, может, біздің поколение көреді. Жоқ, біздің өзімізде де нормально болып жатыр. Мен соңғы мен үйіміз көрдік қой дейм, Оралман деген киноны Дулға ойнаған. Өте жақсы кино. Өте мықты. Көрдің бе? Көріп үлгерген жоқ, ол неге қатысқан, көбінесе конкурстарға қатысты ол фильм. Біраз жүлдені алды, соны білем әйтеуір. Ана кино алады. Не ғой? Мемлекеттің ақшасына түсірілген ғой да? Оны нақты білмеймін. Әйтеуір қазақ фильмі. Қазақ фильм болса, мемлекеттің. Конкурсты киноның бәрі мемлекет ақшасы емес пе? Мемлекет болғанда қазақ фильм акционерный общество. Оны кім қаржыландырады? Қазір кім қаржыландыратынын білмеймін. Фонд кино? Бәлкім. Конечно. Көстет. Мен бар ғой, осы соңғы 2 айдың ішінде біршама қазақ әдебиетін оқып бастадым да, и соның ішіндегі сөздерді көріп, мынандай сөз бар да, кеше кімнің Атаугерен оқыдым. Атаугерен оқып отырмын да, содан кейін ойлап отырмын, мынау не деген суреттеулер, кәдімгі қасында әңгіме айтып отырған сияқты бар ғой, анау автор, анау басын шыбындаған жылқы ұқсап, басын изей берді деген сияқты, мысалға теңеулерді өмірде қолдансаң рахат қой, әдемі ғой. Сондай нәрселерді кіріп, өзіміз бірінші сондай, мысалға Қазақстан арнасынан беріліп атқан сөздерді өзіміз бүйтіп кәдімгі ауызекі тілде қолданатын болсақ, өзіміз қолдансақ кәдімгі ұялмай, біз ұяламыз, сөйлеуге қымсынамыз, сондай нәрселерден өтіп кетсек, меніңше келе жатыр. Негізі қазір келе жатыр. Карантиннен кейінгі уақытта бір қозғалыс болды ма, бір кәдімгідей дауыл өтті да, адамдарды бүйтіп оянды да, ішке үңіле бастады. Туризм осы соңғы уақытта дамып кетті. Мысалға өз еліміздің көріп деген сияқты. Сондықтан мен ойлаймын, көбінесе енді кітаптың қалай амбассадор дейді, ондай емеспін. Мен тек кәдімгі өздерің сияқты қатардағы азаматтың әйтеуір тек қана кішкене білімге ғана талпынған, оқуға талпынған бірдеңе деген сияқты. Сондықтан
солай өзіміздің қолымызда. Енді мен айтып берейін, сен айтып отқан нәрсенің жалғасы ретінде қабылдасаң да болады. Жақында Түркістанға барып қайттым. Түркістан туралы шағын бір влог түсірдім, осы каналда шығады. Қызық болсын, адамға көруге жеңіл болсын деп қысқартып, қазір 9 минуттай болып тұр оны. Оны бір шай ішіп отырып көріп тастайтын нәрсе, міндетті түрде көріңдер. Неге айтып отырмын оны? Мен былай болды, менде медет білет бір кезде медет айтады, ауылға барғым келіп жүрді. Менде де сондай сезім уже. Мен де ауылға барып қайтқым келіп жүрді. Туған жердің топырағы шақырады, бұл кішкене дөре кесілетін бір сонда да барып қайтқым келіп жүрді да. И сөйтіп мен енді ойладым, не істесем болады. Машинама отырдым да, машинам бар астында. Басайын деп ше, қазір ашық қой. Бұлай бір қарап тұрсаң бір еркін, бейбіт заманда өмір сүріп жатыр. Ашық деген жолда жолда қазір деген бензин құйып аласың, ешқандай проблема жоқ қой. Сөйтіп, короче, отырдым да тарттым, Түркістанға бардым. Менде ой болған, әрі қарай кетем ба деген. Бірақ Түркістанды ауылға түсірдім, Қызылорда Нағиласы деген жер. Сөйтіп Түркістанның ауа райы тура Қызылордамен бірде-бір ғой. Кімдей. И мен сен ана телеграмға жазғаның есіме түсіп кетті. Рухани вакцина алдым. Рухани вакцина алдым мен сол жақтан. Мен кәдімгідей түсіндім, не мені мазалап жүрген. Самоидентификация дейді ғой. Былай болады, мен Қызылордадан үлкен қалаға, Алматыға келем да бірден орыс тілді ортаға түсем. Өзім орысша кішкене керемет сөйлемесем де, әйтеуір солардың арасында жүріп, солардың бір деңгейіне жетем деп тіл үйреніп, солармен бірге жұмыс істейін деп сөйтіп жүрдім. Кейін мынау неден Төлебаеваның бойынан, сол жақтардан үй қарай бастадым. Сол жақтарда тұрсам, сол кездегі біздің қазақтың интеллигенциясының духы бәрі сезіледі, ол жақта сезілмейді емес, сезіледі. Сол жақта тұрсам деп ойлап жүрдім да, сөйтсем оның барлығы өзімді өзім алдау екен да. Негізі мен бір басқа біреудің мәдениетіне барып қосылғым келіп жүрген сияқты да, былай қарап тұрсам. Менің әке-шешем, ата-бабам осы Алматының жаңағы алтын квадратында тұрмаған. Мен соларға бір қосылмақшымын да, түсінің ба? Сосын барып мен ойланып, дедім, өзімді сол кезде түсіндім да. Мен ол жақтан емеспін. Мен Қызылордадамын. Менің туған жерім сол жақ. Мен сол жақтан екенімді оған дейін бір мойындамай жүрген сияқтымын ба, бағана сен айтқандай қазақ тіліне қалған кезде кішкене дейтіндей ше болды, жасырмаймын. Қазір мен керісінше сол жаққа қарай ұмтыламын да. Міне, мен сендердің балаларыңмын. Сендер менің туған жерімсіңдер. Вот сен конкретно. Солай да, самоидентификация, жаңағы неден бәрінен уже өтіп келгеннен кейін әр түрлі нәрсе мен жаңағы қалыптасуымда көп нәрсе енді әсер етті ғой, бірақ түбіне келген кезде менің ішімдегі бала маған айтады, Алматы жақсы, конечно, бірақ мен ауылыма апарсайшы, ішімдегі бала ше, сол сұрайды да. Мен сол себепті барғым келеді екен да, мен ешқандай проблемадан қашқан емеспін, бір приключение іздегеннен емес. Сен просто ішіндегі бала сұрайды да, ол білет оның қай жер, туған жері ше. Сондай нәрсе. Содан кейін мен қайтадан өзімнің шынымен қазақ екенін мен мақтана бастадым. Өзім мойындадым, бәрін қабылдадым. Содан кейін қазақ әдебиетіне қызыға бастадым. Съемке дейін айттым ғой саған, осы бір 2 ай болған шығар деп кішкене қазақ тілді әдебиетті қолыма алып, Ғабит Мүсіреповті, Сәбит Мұхановты оқи бастадым. Кезінде мектеп кезінде бұлай бетін бұлай парақтап өткен кітаптар ғой. Қазір кәдімгідей саналы түрде үлкен адам ретінде келіп ашып, міне
мынау менің мәдениетім, менің әдебиетім деп ше. Осындай бір төңкерістер болып жатыр да менде. Мына жердегі телевизор іске қосылады ғой кәдімгі. Иә. Кәдімгі оқып отырып кәдімгі биттер қалай кетіп жатқанын білмейсің ғой. Тілдің сұлулығы бар да. Негізі бар ғой, мен жаңағы түп тамыр деген нәрсе осы тура сондай тақырып менде де болған. Жақында өзімнен өзім тұрдым да, кәдімгі әкеге айттым, папа, ауылға барып қайтайықшы. Просто Құран оқып қайтайықшы ауылға барып. Дедім да, бірден ат көлікті сайлап отырдық та ауылға қарай бастық ауылға барып кіре салып, бірден атаның басына барып Құран оқып, өзім де Құран бағыштап. Сондай сөйтіп ауылдың үлкен ақсақалдарынан жаңағы барып сәлем несе батасын алып деген сияқты нәрселер жасап қайттым да, бір жеңілдеп қалдым. Жеңіл дегенде ол не емес? Біз енді қазір көп қой психология бар, нумерология, неше түрлі ғылымдар бар да. Солардан айтады саған жаңағы сенің атаңмен бүкіл нәрсе негізі сенің арғы аталарыңмен негізі байланысты ғой. А оны біздің ата-бабамыз оны баяғыда айтып кеткен да. Сен солардың нәрсе, мысалға карма дейді, жаңағы солардың нәрселерін жасаған нәрселер өмірде бәрі етене байланысты да. Сол жаққа ауылға барып не істеп сөйтсем, ауылдың ақсақалдары жаңағы реніш бар екен. Неғып біз ауылдан көшіп кеткенбіз ғой, үйді бұзып. Содан кейін сондай ой пайда болды, ауылға барып қайттан үйді жаңағы Байқадам, Сталин, Тараз, баяғыда Қонаев атамыз біздің ыстылар аз болғаннан кейін сол жаққа арнайы Тараздан жол салып, сол жақта ауыл болған. Руымызды деп кәдімгі естіп кетсең, Қонаев ата сол жаққа салып, жаңағыдай сол жаққа барып Құран бағыштап, атамның аты да өзімнің фамилиям. Бірақ мен есімде 6 жасымда қайтыс болып жатқан кезде, мына балаға тиіспеңдер деп маған бүйтіп көрсетті да, содан кейін көрген жоқпын да, содан кейін маған атамның есім берген фамилиясын, басқаларда басқа отбасы мүшелерінде фамилиялар. Сөйтіп жаңағы барып оқып келгеннен кейін бір рахаттанып қалдым, шын айту керек. Біз өңілеудің керегі жоқ сияқты, ешқайда кетіп. Просто алда бар да ауылыңа барып ағашты ауылыңа арла, аталармен сөйлес. Ол деген бар ғой, ол сеніңкі да. Сен одан жеркенбе. Ол сенің керісінше қанша там фу, это корова деп тұрсаң да деген сияқты нәрсе болып тұрса да, мысалға. Сол бар да сон өт солардың нәрсені, соларды көр. Потому что ол сен оның бәрін бірінші не істемей жатып, жаңағы түбіне жетіп, сіңірмей жатып, сен алға қарай сермелуден одан пайда жоқ. Өзіңді қабылдамай бәрі ештеңе. Тамырыңды, терең тарихыңды біліп алғаннан кейін. Оған енді негізі уақыты келетін сияқты, қазір мысалға осылай істе дегеннің өзінде адам егер өзі кішкене оған келмесе дайын. Ол да бар. Қиындау болады. 30-дан кейін. Мен ауылға бардым. Сен ауылға барып, бөлмеде отырғанды айтып берші. Ауылға барғым келіп кетті де, Нұржан екеуміз отырмыз, потолокке қараймын да, ауылға барғым келіп кетті. Содан кейін, оказывается, 10 жыл бұрын атамның басына барыппын. Ойлашы? Өскемен жақта. Өскеменде, ауылда Күршім деген ауыл, 10 жыл атамның басына барыппын. Содан кейін ауылға бардым да, әрең дегенде атамның басын тауып алдым. Есіме түсіріп жүріп, мектеп кезінде қашан барған білмеймін, ұмытып кеттім, 15 жыл өткен шығар, 10 жыл емес. Әрең атамның басын тауып алдым, әрең тауып алдым. Соны Құран оқыдым, рухани вакцинаны алдым да, бір күш пайда болған сияқты болды да. Содан кейін, енді сен үйіңді бұзып тастапсыңдар енді. Кішкентай кезіңде тұрған, үйді бұзып тастапсың. Сендерде үйің жоқ, ауылда тұрған, Жоқ, ауылдағы үй тұр, негізі. Тұр ма? Мен кішкентай кезден өскен үй тұр әлі, әке-шешем тұрады сонда. Біздің детский бөлме әлі потолокты іштен істемеген ғой. Мен туғаннан бастап өзгермеген. Бүйтіп кішкентай кезімде білемін, бүйтіп төсекте жатып потолокқа қараймын да, енді су аққан төбеден бүйтіп жамап қойған, сол әртүрлі узорлар ғой. Соларды ағартып салған үстіне, соларға қарап бүйтіп, мынау кісі отырған, мынау қасында бұлт, мынау піл деп сөйтіп көзбен елестететін жатып. Әлі тұр олар. Барып осы жыл жатып қарасам, әлі тұр ғой, сол вертолет кетіп бара жатыр мен. Үлкен дәу отырды. Ана жерде жылам келіп кетті ғой, қарадым да. Даже андай выключительдер бар ғой, кіркелесіне бұл жақта осы чик деп бүйтіп көтеретін рычаг сияқты. Өзгермеген ба? Өзгермеген отыр ғой сол. Сыртынан әкте жібереді ғой. Да, мен батям жалқау просто. Жоқ, просто серьезно, солай тұр ғой. Күшті ғой, күшті. Бір музейға өте жақсы. Сен біраз уақыт отырып қалдың, иә? Бір түнімен ұйықтаған жоқпын. Әйелім айтады, әйелім түсінбейді ғой енді. Неме ұйықтамай жатсың дейді, мен білмеймін, ұйықтай алмаймын дедім. Қарап, таңға дейін жаттым ғой солай.
көздеді. Қазір басқа тақырыпқа бір сүңгіп шығайық, сосын осы жерге ораламыз. Менде қазір мынандай нәрсе бар. Мен осы Алматыға келгенде өте қатты мәдениетсіз болдым. Жасырмаймын. Тұрған жерімде мен де сондай болдым. Ол мақтаныш емес. Мысалға Жүргеновке түстім, бірінші курста. Алдында тұрамыз да, академия, өнер академиясы, соның алдында тұрамыз да, былш-былш түкіреміз балдар. Көл болып қалған жерде, аққу қонып қаз ұшып жататын жерден. Ол көл қылдырасы ғой, жарысып. Иә, сөйтіп жанымыздан кейбір кісілер өтіп бара жатты, мынау не, жаңағы орыс тілді адамдар, вы что, верблюды деп тұр бізге әңгіме айтады. Сосын мен айтатын оларға, мен өз жерімде тұрмын, өзім білемін деп ше. Өзім түкіргім келе ма, өзімнің жерім деген сияқты. Кейін ойланып қарасам, мен өзімнің жерім, мен сондықтан да түкірмеу керекпін да бұл жерге. Өзімнің отаныма, өзімнің жеріме, мен өзім жаным ашымаса, кімнің жаны ашиды. Кейін келдім да оған, ол кезде, конечно, түсінбедім. Қазір де бар, ондай адамдар жасыратын жоқ. Мен қазір мәдениет болып кеттім, бәріңді мәдениеттілікке шақырам деген әңгіме емес, просто бастап көріңдерші деген сияқты бір өтініш. Өйткені сондай бір майда нәрселерден басталады. Түкірудің өзі, жолда көлік айдау, мысалға келе жатасың, біреу мына жақтан кіріп кете салады, мысалға. Мәдениетсіздікке жатады, ол да былай қарап тұрсаң. Сосын ол қауіпті бір жағынан. Сондай моменттер көп та. Сондықтан мен қазір жүрген жерімде, мысалға, әсіресе бізде енді Алматыда өзге ұлт өкілдері көп қой, солардың көзінше мен өзімді күшті көрсетуге тырысамын. Мен бір елдің атынан келген делегат сияқтымын да, ұлттың атынан жүргенше. Шетелге барған сияқтымын. Иә. Мен таза киініп, таза сөйлеп, амандасып, қоштасып, алғысымды айтып, кәдімгідей сөйтіп, сен мүмкін басқа қазақтарды көрген шығарсың, осындай да бар деген сияқты да, бір держава үшін бір жүрген сияқты сезінемін да өзімше, бір сондай жұмыс жасаймын. Дұрыс па, дұрыс емес па, оны... Сен Москваға барғанда шетелге шыққандағын айтыпсың ба әлде? Даже Алматының өзінде ме? Алматының өзінде. Шетелде тем более. Шетелде тілі білем деп тұр кәдімгідей ше. Мен бір Москваға барып, байқадым кәдімгідей аэропортта отырдық Астанада, бәрі ше былай, как бүйтіп жүрді, Москвадан здравствуйте деп бүйтіп сыпайы болып кетті де, сен өзің айтпақшы жаңағы, ол ана жаққа барған кезде, ол ұлттың қандай екенін көрсету керек па, бір патриотизм ояна ма, ана жаққа барған кезде интеллигент болып кетеді. Жауапкершілік пайда болады, сен ұлтың үшін. Иә, өйткені шынымен амбассадор болып барасың ғой. Сол үшін бәрімізді бүйтіп алу керек те, мәдениетсіздерді. Бір шетелге шығарып қайтадан алып келу керек. Мәдениетсіздер емес, жалпы көп адам көп көрген сайын көп біледі дейді ғой. Көбісін шығару керек. Мен де осы күнге шейін Қазақстан жаман, анау жаман, мынау жаман, ең қазіргі ұтымды ұпай не ол? Билік жамандайтын адамдар ғой. Билік жаман деп бүйтіп жүрдім да. Бір сондай не болды? Жау жүректің бала шыққан кезде 2012 жылы. Біз шетелге кеттік, былай шетелге асып кәдімгі көріп. Мен ойладым, мәссаған, мысалға біраз жерді көргеннен кейін ойлайды екенсің. Оказывается, өз елімде кайф екен ғой дейсің да, мысалға. Біреулерде мысалға бір түрлі ыңғайсыз бір заңдар болады, біреулерде жүру уақыты шектеулі болады, бір жерде мынандай, мысалға Қытайда жаңағы аптасына номерің тақ болса тақ күндері шығасың деген сияқты, номерің жұп болса жұп күндері шығасың деген сондай бар ғой. Енді мемлекет, адам саны көп қой жақта. Мысалға сондай, мысалы көлігімен сондай күндері ғана жүре аласың да деген сияқты, сондай нәрселер сөйтіп ойлап қарайсың да, жаңағы шетелге шығып қалғаннан кейін ойлайсың, енді елімді жақсы көремін. Ренжімеші. Жамандаған болса кешіріңдерші, бүйтіңдерші. Паспортный контрольда сразу кешіріңдерші. Паспортный контрольда паспортын ұстап анау басқа елдің азаматтары деп басқа жақта тұрады ғой. Өз елінің азаматтары деген кезде кәдімгі бүйтіп, білмеймін, бір сондай понттар жақсы көреміз ғой. Иә, сосын да без очереди өтіп кетесің ғой. Без очереди сондай ма? Иә. Без очереди сен көк паспортпен өте бересің. Ана шетелдікілер толтырады бір нәрселер, бір жұмыстар көп та, менің әйелім шетелдің азаматы, ол бөлек та, менің жанымнан бетіп өтіп кетті. Көк паспортпен. Көстеді.
Жалғастыра берсек, мен біреуден естідім, ана медеудің баспалдағына көтерілетін адамдарға сенің бір кішкене айтатын бір ойың бар екен бір. Деп ұялып қалсаң. Жоқ, мен бір бар ғой, көп бағана айттым ғой, енді адамның ақыл таусылған кезде көп сөйлей береді деген сияқты. Сондай бір көп жоқ, ода емес, бұл айтатын жер бәрін айта айтылмаған сөз жетім дейді. Өзімді бір қалай айтсам болады, бір мәдениетті адамдардың қатарына қосқым келмейді. Мен де осы Алматының адам болғаннан кейін жаңағындай нәрселерді түзеліс екен деп қарайсың да. Жаңағы лестница деген не ол кейбір кезде спорт денсаулық лестницасы ғой оның аты. Бір былайша айтқанда көтеріліп келе жатасың. Денсаулық тастап кетесің осы жаққа. Жоқ, тастап кетесің. Сөйтесің да көтеріліп келе жатасың. Кейбір кезде бір адамдар тоқтап тұрады. Біреулер бала шағасымен суреткесіп жатады, біреулер темекі шегіп тұрады. Деп сондай бір сәттерде бір анау кәдімгі ритммен шығасың ғой сен, тоқтамай шығып келе жатқан кезде адамдар тұрып қалады, бала шағасы тұрады, бірдеңе десең біз не, типа баламыз ғой деп міндет қылып бала шаға деген сияқты нәрсе. Сол кезде бір жазған нәрсем бар. Енді ол қатты бір үлкен бір недегі тақырып емес. Бірақ дегенмен де әйтеуір мәдениеттің бір несі ғой. Өйткені мысалға Жапонияға барған, мен Токиоға барған кезде метродан, не то что метро, светофор бар ғой кәдімгі. Бағдаршамға тоқтап тұрған кезде жапондар бүйтіп тұрады да, мысалға бірінші кім келіп тұрды, мысалға қызыл жанып тұр, мен жасылға өтейін деп тұрмын, бірінші келіп тұрдым ба, менің алдыма ешкімнің келіп тұруға қақысы жоқ. Бірінші тұрған адамның артынан жайлап, екінші адам, үшінші адам бүйтіп кәдімгідей ряхтқа неғыла береді да. Мен де бүйтіп жанына тұрдым да, одан кейін барып адам айтқанды емес көргенді істейді ғой. Солай мен де сондай бір немен не істегім келді, жаңағы адамдар жоғары көтерілген кезде оң жақпен, түскен кезде сол жақпен түседі деген сияқты бір енді мәдениетке қосқан сияқты үлесім ғой, типа. Сен онда мәдениетті болсаң, онда жерде мен мәдениетсіз болып көрдім, дәл сен айтқан сияқты. Москваға көрдім ғой, рюкзагым үлкен, көшеде досым күтіп алды мен. Соны күтіп алды Жека Чеботков. Ең алғаш стендап фестивальға барып жатырмын. Бірінші рет барып тұрмын Москваға. Өскеменнен артық ешқайда барып көрген емеспін, Алматы Астанаға барып келіп көрген емеспін. Бірден сен Өскеменнен Москваға кетіп қалдым ғой, тура билет сатып алдым да. Бардым, аяғымда сапожки, енді былай кәдімгі ауылдың баласы сияқты киіп алғам ғой. Содан инструктаж жасады, Жека бүйтіп түріме қарады да, сразу айтты, рюкзагыңды метроға кірген кезде қолыңа ұстайсың деді. Былай бұрылғанда ешкімге рюкзагың тимеу керек. Эскалаторда түскенде де, көтерілгенде де оң жағында тұрасың, өйткені асығатындар сол жағымен жүгіріп өтіп кету керек деді. Маңғай рюкзагыңды алда ұстайсың, содан кейін проходты жауға болмайды, сондай определенный правил, көшеде түкірме, мүлдем түкірме деді. Тем более қазақтың паспортымен түкірме деді. То есть сен түкірген кезде тоже, опять же, авторитет қой сол сен тексерген кезде. Сөйтіп инструктаж берді маған. Соны ол мені біледі ғой қандай екенін, Өскеменде көрген ғой, мәшінмен келе жатып тоқтап, есікті ашып, түкіре салып жүре беретінше. Көрдің ба, сондай олар не істеп тастаған да, қалыптастырып тастаған сондай нәрсені. Бұл осы жақта да қалыптастыру керек деген сияқты бір немен ғой. Тура сен айтқан нәрсені мен Сеулда көрдім. Кореяда Сеулға барған кезде көшеде келе жатырық, и бір кезде бір адамдар қатармен тұрды, бір арақашықтық сақтап, сөйтсем остановкада бір-біріне жабыспай, итермей, барып бір желкең ешкім демалмай, рахат бәрі кезекпен тұр, ешкім бір-бірінің алдына шығып кетіп жатқан жоқ. Автобус келді, кірді, сосын біреуіне отыратын орын болмады да, ол жібере салды автобусты, тұра салды осылайынан. Сосын бір магазин бар екен. Арбат сияқты бір жерінде жүрік, Мьоңдоң дейтін бет район. Бәрібір ештеңе айтпайды бізге. Жоқ, танымал жер ана жер негізі. Сол жақта бір магазин бар, мен соны түсіріп, ютубқа да салғам. Очередь, где-то 200 адам ба, барлығы арақашықтық ұстап тұр, ешкім біліп мияқтан кіріп кету деген тема жоқ. Мен таң қалдым сол кезде. Біз бәріміз бала болдық қой, бәріміз районда өстік, бәріміз де үйттік, бүйттік, жаңағы мәдениетсіз нәрселер істедік. Әрі күнге шейін мысалға біреулердің көзіне сен мәдениетсіз болып көруің мүмкінсің да мысалға. Бірақ дегенмен де әйтеуір келе жатырмыз да, былай да қосылу керек, былай да қосылу керек. Енді ол бағанағы тура мен айттым ғой, өзімізге тиеді деген сияқты нәрсе. Ол енді келе жатырмыз. Жай келе жатырмыз. Жай. Бірақ келу керекпіз. Келу керекпіз. Ертелі кеш, келу керекпіз. Бағана сен айтқандай, біз өз елімізде жүрік қой. Өз елімізде негізі бірімізге нормально сыйластық. Аянның энергетикасы андай екен. Мен
саған қарап тағы бір теория ойыма келді. Қоршаған ортаңды өзгерту керек. Сен сияқты қасымда адам жүрсе, мен мүлдем түкірмеуші едім мүмкін. Жоқ, мен кейбір кезде түкіретін достарым бар, солардың арасында қосылған кезде басталып кетеді. Байқамай түкіріп жүресіз. Сонда тұрмын ғой. Қоршаған ортаға байланысты, қасында қандай достарың соған мүмкін байланысты. Мен Нұржаннан киініп үйреніп алдым, сенен мысалға тағы бір мәдениетті сөйлеуді үйреніп алдым. Енді маған бір бас дейтін адаммен сөйлесу керек болды. Бас дейтін ақшасы бар адаммен. Бар ғой ондай адамдар сенде. Мен екеуін танимын. Әйелімді айтасың ба? Ол мен ақшам ғой десе. Әйелім шетелде оқыған ғой, маған ыңғайы бүйтіп айтады. Мынаны істеме, бүйтпе, бүйтіп. Соны маған выгодно да подкаблук болған. Өйткені дұрыс нәрсе айтады да. Жоқ, подкаблукта емес ол жерде. Подкаблук деген сөз андай емес сияқты уже. Типа бұрын западло еді ғой сөз. Западло деген сөзді білесің бе сен? Бағана айтқаның бәрінен кейін сол сөзді. Западло деген сияқты бірдеңе. Саған мен энергиям әсер етіп жатқан сияқты. Сол қазір ол дұрыс, қалай айтсақ болады, дұрыс жағынан қолдансаң дұрыс нәрсе ғой негізі. Иә, әр нәрседен өзіңе пайдалы нәрседен не боласың, шығарып аласың ғой. Көстет. Енді юмор туралы айтайық. Медет, білмейтін адамдарға айта кетейік, стендап-комик. Бәріне айтады, өйткені ешкім білмейді. ТНТ-ге шыққан біраз. Сол жақта негізі барлық комиктер таниды. Біздің жаңағы танымал комиктер бар ғой. Барлығы дос, Медетпен, Сабуров болсын, Чепатков болсын, басқа да комиктер қазір сол жаққа барып жатыр, сол жақтан. Біздің мұндай сен өзің специалист ретінде айтып кетші, қазақтың әзілі қалай өтетін? Бізде гон ғой, иә? О жаққа өтетін қазақтың әзілі хлёсткий юмор. Ана Америкада мысалға қара нәсілді немелер бар, стендап комиктер, одан кейін ақ комиктер бар. Ақ комиктердің Усикилар, ирландец қой, оларда тоже гастарбайтер айтатын мәдени андай бір рассуждение о глобальном, политика туралы айтса, қара нәсілдер чисто нигерская тема, рэпер сияқты андай страшно шығады. И бізде қарасаң қазақ тілді стендап комиктер соған жақын сияқты да, кішкене нигерлар сияқты выступать етеді да. Ал орыс тілді комиктер бұл кішкене рассуждение бүйтіп, у меня биполярное расстройство деп ше сондай бірдеңе айтады. Қазақтан шығады. И Аманжан бар ғой, Аманжан Махметов деген. Мынандай бір әзілі бар, жай мысал ретінде айтып кетейін, ренжімейтін шығар. Форсаж дейді да, форсаж. Жыл каждой части ақша ұрлайды дейді. И ол форсаждың ішінде Доминик Торетtoның қасында бір қазақ болса айтып дейді. У нас новое ограбление десе, Доминик сен алдында ұрлаған ақшаны көйтін сойып тастадың ма? Мен бармаймын сен, мен ауашын ашып алғам деп ше. Бір нигерский темалар айтады да, өте сондай. Қазақ тілі эмоциональды тіл ғой. Орыс тілде мысалға байқасаң монолог оқиды ғой, бәрі бүйтіп әдемі айтады да. Қазақтар бүйтіп жер тепкілеп, бүйтіп саусақпен нұсқап айтады ғой бәрі. Эмоциональды, өте әдемі қазақша стендап негізі. Бірақ та мен жолым болмады біраз қазақша стендапта. Өйткені мен эмоциональный адам емеспін өзім. Андай. Неге қазір айтқанның өзінде біраз күттің? Иә, ойнатып тұрып көрсетесің. Басқа комиктерді көрмедім просто. Жоқ, мен көрдім негізі. Біраз комиктерді көрдім, қызық бұлай. Енді менің ойымша бір именно сондай бір қазақша стендаптың бір әлі үні табылмаған сияқты да. Негізі Нұржанның өзі де стендап комиктердің өзі байқамай инстинктивно солай әзіл айтады. Бір неме инстаграмда пост жазған алдында мен басқа подкаст айтқан мен айтып қойдым уже басқа. Мен басқа өте қызық оқиға ғой. Сенде ана отын туралы айтып берші. Болмай ма әлде? Отын туралы. Боль ғой, ол да боль. Былай болады, Қызылордада тұрамыз, күн суық, көмір жоқ, отын жоқ. Сосын мамам телефон алады да, өзінің сестрасына звондайды, туған сестрасына звондайды. Сөйтіп олар келіседі. Олар отын алып кетті дейді үйден. Мен ініміз екеуміз кішкентаймыз. Білмеймін, мектепте оқимыз. Бірақ әйтеуір кішкене
бір қызға қарайтын жасқа келіп қалғанмын. Сол кезде бір қыз ұнайтын маған. Бір қыз ұнайтын, қыз отын керек, сосын маған айтады, короче. Менің ертіп ал да, барып Шанхай дейтін район бар, сол жақтан отын алып келіңдер дейді, дайындап қояды, барыңдар. Жаңағы неге маршрутқа оқушыларға скидка ғой 50%. Сөйтіп екеуміз барып келген, былайша выгодно. Білмеймін не екенін, әйтеуір ешкім особо қатты ойланбады, неге балаларды осылай жіберіп жатырық деген сияқты, ну это ладно. Сөйтіп, короче, газельге отырып бардық, барсақ, сексеуіл дайындап қойып, осындай ақ пакеттер болатын еді ғой, бір кейін ұнның қаптары сияқты бір ақ пакеттер, есіңде ме? Соған сексеуіл тық қойған, шошайып жан-жағынан шығып тұр да, сексеуіл деген өте қатты нәрсе ғой, оны жаңағы троспен тартады ғой, білетіндер кәдімгі. Трос байлап тартпасаң, сексеуіл. Бір жақта жоқ сексеуіл. Соқ қиын. Сөйтіп салып алған сексеуілді. Сөйтіп екеуміз 14-ші маршрутқа отырмаймыз, кіреміз. Екеумізде 2 пакеттен 4 пакет сексеуіл бар ана жерде. Сөйтіп кірген еді, ой деп адамдар бар ғой, өйткені анау тесіп жатыр сексеуіл. Деп екеуміз былай, если мынаны газель деп қарайтын болсақ, мындай шет жағына барып тұра қалдық бір терезенің жанына, кішкене аяғымызбен ұстап тұрдық та, пакеттерді жерге қойып, құлап кетпесін деп, адам деген толып тұр ішінде. Енді жүре бастадық, әр жүрген сайын адамдар түсе бастайды ғой, жаңағы маршруттан адам азая бастайды. Бір кезде азайып, алдымдағы адамдар кетіп қалған кезде әр жақтан маған мынау жүрген қызды көремін ғой. Ол отыр ғой, мен сияқты бейшара ұқсап тұрып тұрған жоқ, ол отыр, әдем отыр, бір кәдімгідей бір ханшайым сияқты отыр анау ше. Мен ойым... Мырза емессің сен. Мен ханзада емеспін. Мен малаймын. Сөйтем да, мен кәдімгідей оған қарамауға тырысам, былай қарап ше. Көрінбей ақ қойсын деп, мен артымнан танып қоймайтын шығар. Алдында 1-2 рет ай контакт болған ғой, көріп қойғанбыз, бірімізге қарап бүйтіп күліп деген сияқты ше. О, мен білмейді тас кеде екенді. Сөйтіп, короче, ана пакеттерді ұстап тұрмын, ана водительде жаңағы нені форсажды көріп алған ба, бір бұрылған кезде білмеймін ананың қалай бұрылғанын ше, қатты бұрылады ғой. Адам ана жерде аз, мен теріс қарап тұрмын. Мен сөйтіп ана қызға көрінбеймін деп тұрған кезде кішкене ана пакетті ұмытып кеткенмін ғой. Бұрылған кезде пакет жерге құлайды да, сексеуіл шашылады ған жерде. Сөйтіп әніме терісем термеймін дейді ғой. Өзің тер деп, ол ана пакетте мен тұрдым да, жүріп баратыр газель ана сексеуілдерді теріп жатым да. Сөйтіп біреуін бүйтіп көтеріп қалған кезде екеуміз қайттан ай контакт. Көреді ғой, мені таниды ғой, кәдімгідей. Болды ғой, бітті ғой, дальше болашақ жоқ, ол қатынастың әрі қарай жалғастырмасында болады. Сондай бір оқиға. Тура осындай болған. Өте ауыр, өте ауыр. Сендерден сексеуіл ме? Бірақ мен кондуктор болып істегем. Сен кондуктор болып істедім. 14-ші маршрутта болсын. Жоқ, осы Алматыда. Жаңағы маған ұнайтын. Студент кезде ме? Жоқ, мектеп оқып жүрген кезде, 9-ші сыныпта, 8-ші сынып. Тура жездем жұмыс істейтін водитель болып. Соны бір күн енді әпкем ауылға кететін болды да, сонымен 3 күн ба 4 күн тұра тұршы деді. Жарайды деп, 4 күнім ол где-то бір айға ұласып кетті ғой. Жаңағындай кондуктор болып жинап жібересің ғой, Аптовка, Петровка, Мотовалка, Сайна, Жетісу, Мамыр. Ол кезде қазіргідей жоқ қой, тишина. Айғайлап клиент жинайсың сонымен. Болды ондай. Сөйтіп тура мектептің жанына келген кезде жаңағы маған ұнайтын қыздың подругаларым еді ғой. Ал мінет аналардан еще енді кіріп алды, енді автобуста енді басында танымайды, как будто бір андай киіпті тұрсын да, қайсы деп, как будто анау қазір бір тамақ ішуге кетті, бір уақытша заменаға келген кондуктор алса, өте мәдениетті кондуктор болып тұрмын да. Қазір бір не істеп сөйтіп бір кезде, сол кезде ана водительден қырсық болсын, Аян, не болды саған, күнде айғайлап жүрсің ғой, не айғайламай қойдың деп шығады. Аналарға естіртіп, аналардан еще ақша алмайсың кәдімгідей ше. Сөйтіп қызарып кәдімгідей, анау қыздың қасына барған кезде не то что подругалар қыздың қасына барған кезде қолын тірілдеп бүйтіп сөз айтамай қалады менше. Подругалары жеткізіп бармаса екен, ана кондуктор болып істеп жатыр деген сияқты. Ондай күшті ғой. Үшеуміз нөміріміз ұқсайды екен ғой. Менде де сондай оқиға бар. Грузчик болып жұмыс істеп жүргенмін ғой. Автовкада жол, дорога деп бір тележка құрмамен кетіп бара жатамын ғой. Бізде университетте бір әдемі қыз оқитын.
тоже маған мынау жүргенде өздерің білген. Сен қара, сен кішкентайсың, анау 8 уақыт мен уже студент кезім. По лестнице идем. Короче, бара жатам да резко бұрыламын ана қызды көрмеу үшін. И алма сатып тұрған алманы бүйтіп тележкемен нетемін, алмасы төгіледі. Ана ел мен боқтап жатыр, мен оған алмасын көтеріп болушы жүрмін. Ана қасымнан келіп бүйтіп маған қарады да, мен қарадым да, привет деймін, амандаспай өтіп кетіп ары қарай. Бітті. Иә, сон алманы бүйтіп лақтыра салдым да. Клип қой, клип. Сен бірақ бұл оқиғаны неге сыныпқа кішкене... Иә, кішкене утрирует қойдым. Иә, өзгертіп. Өзгертіп қойдым, иә. Он панч былай ғой. Мен әлі күнге әйеліммен жүремін. Неге сен сол кезде мен амандаспадым? Бірақ екеуі екі адам туралы ғой. Солай болатын болса, негізі жақсы болар еді, бір клип болар еді деймін да. Көстет. Так, не айтып отырайық жаңа, кейбір шыққан нәрселерге де болатын реакциялар ыңғайсызда, мысалға жаңағы Роулингтің Гарри Поттерін аударды, қазақшаға Харри деп аударды, соған қатысты хейтті өте көп көрінді. Қарап тұрсам, Харри деген дұрыс. Өйткені ол бірден жаңағы түпнұсқадан аударып тұрды. Ағылшын тілінен. Неге Гарри емес дейді, ал Гарри деген бізге орыс тілінен келгенді, сондай бағанағы айтқан бір постколониальный синдромды әлі бір Ресейге бір бағынышты сияқты өзін солай сезінетін адамдар. Өткенде ана Молдияр Ергебеков деген профессор жазып отырды, игра в кальмара деп аудармай, кальмар ойын деп айта беріңдерші дейді, бишара болмайықшы дейді, бірден неден жаңа Squid Game дегеннен аударуға болады ғой дейді. Оңай ғой солай. Иә. Солай дейді, ол да біздің сондай бір неміз дейді, бишаралығымыз дейді. Әлі бір бар сол синдром, біз соларға әлі бір бағынышты сияқты. Біз тәуелсізбіз ғой қазір, мысалға. Өзімізбен өзіміз қазір кез келген нәрсені сол түпнұсқадан аудараламыз да. Кинолардың өзі бізге келетін. Бізде дубляж жасамайды ғой оған. Ана жақтан келеді ғой. Қарап тұрсаң, жұмыс қиын емес. Тек субтитр жазып шығу. Соны орысшадан аударады да, ағылшын тілінен емес. Одан кейін ол мағынасы өзгереді. Сондай да? Иә. Ол мен өткенде мынандай нәрсе көрдім да, типа как американцы оценивают наши клипы деген нәрсе еді. Сонда мен ойладым да, по идее онда тұрғандым жоқ. Просто көрсетеді, афроамериканецтарға көрсетеді, американецтарға көрсетеді, там итальянецтарға көрсетеді, допустим, итальян адамдар. Сөйтті жағылар кәдімгі отырады да, мә дейді, сосын біз ойлаймыз, мә аналарға өтіп жатыр, значит күшті нәрсе ғой дейміз да. Сондай нәрсе, сол нәрсе, сол жаңағы постколониальный синдром дейді ғой, сол да. Мысалға біз бір талантты адамды Ресей мойындамаса, басқа жақ мойындамаса, пока өзіміздің елімізде жүрген нәрсе көз алдында тұрған адамды мойындамайсың. Ол міндетті түрде ана жаққа барып көрініп, ана жақта жыртып, содан кейін барып осы жаққа кесе ғана ё-моё дейсің да. Сондай бір нәрсе бар да бізде. Енді ол 2-3 поколение керек сияқты ол дерттен емделу үшін. Оны қазір сабақ тиіне сәтімен дейді, оны тура біз үшеуміз шешіп тастасақ күшті болады ғой. Оны үшеуміз шешіп тастайтын болсақ таңға шейін отыруға болады. Жоқ, таңға шейін де жаңа сен айтып отқан нәрсе ғой. Шетелде мойындаса бізде жақсы мойындайды, сол бір как будто сырттан бір одобрение болу керек та. Все, мынаны мойындауға болады деген сияқты, иә. Димаш мысалға, Чебатков та сол. Не, Жека туралы ше, екеуміз Өскеменде стендап концерт жасаймыз. Каникулға келеді ол, маған айтады, да бір концерт жасайық дейді. Ол кезде ТНТ-ға шығып жүрген кез ғой. Концерт ұйымдастырамыз 600 орындыққа. 1000 теңгеден билет сатамыз, 1000 теңгеден. 200 адам, 100 адам әрең келеді ғой. Екеуміз концерт береміз. Соны осы жол концерт ол келді да, дудқа неме беріп, содан кейін қазақтар мойындады оны. Міне барып, жаңағы өздерің айтпақшы, сөйтіп мойындады да. Республика сарайында. Республика сарайында 1000-1500-дан 2 концерт қатарынан берді да, мені алдын ала разогревке выступать етке шақырды. Орын жоқ, билеттің бәрін сатып алған, қырғым,
Не, сол неме, сол кезде айтамын да, мен бәрі білесің бе, бұрында 1000 теңгеге билет сата алмайық қой. 11 мыңға билет сатып жүрген ғой, 1500 билет сатып жүрген ғой, 11 мыңнан орын жоқ. Соны шығып айттым, сен мен танитын адам барса, қол соғыңдаршы деймін. Көп қол соғады адамдар. Мен концертіме неге келмейсің дейсіңдер деймін. Айтып, момент. Обязательно ана жаққа барып келу керек. Иә, ана жаққа барып келген. Бірақ бұл правиламен мен күресуден жалықтым. Мен бұл правиламен келістім. Сол үшін сол жаққа дайындалып жатырмын. Барып келу керек болып тұр сол. Жол болсын. Иә, рахмет үлкен. Бір жағынан ол андай сияқты да. Бір жағынан біз мойындай бермейміз ғой көп нәрсені. Бірақ өзіміз дым жасамаймыз да. Мойындамаймыз, бірақ өзіміз дым жасамаймыз да. Кеше ғана жүрді қасымда ана, мен оны төбелестен отып тастағанмын. Хотя ол UFC-да выступать етіп жүрді қазір. Мен оны төбелестен жүрді. Мені таяқ жеп қылады. Иә. 9-шы класста ма күрескенбіз алып қойғанмын мен. Иә, мойындай білуде үлкен күш бар деген сөз. Жаңағы өзгені мойындау, ол наоборот өзіңнің күшті екеніңді көрсету сияқты менің ойымша. Бір жағынан жаңағы нәрсеңді, кез келген нәрсенің негізі екі жағы бар ғой. Біреу мысалға өзіміз іштей мойындамайтын болсақ, біз керісінше өзімізге жаңа границаларды ашамыз, жаңа горизонттар деген сияқты. Мысалы қазір барып музыка болсын, комедия жанры болсын, КВМ болсын, мысалға стендап болсын, барып Ресейді бағындырып жатыр да мысалға. Онда тұрған ешқандай жамандық жоқ қой. Керісінше қызық пайда болды. Көстет. Театр жайлы, әуезов театрында істейтін біраз актерларды танимын, былай араласам, солардың есімінде карантиннің кезінде бәріне айлық төлеген дейді. Айлық төлеген барлығы үйде отырғанның өзінде күшті поддержка ғой. Мен риза болдым кәдімгідей, өйткені той жоқ, бір жаққа тойға бара қойын десе, басқа табыс жоқ қой. Не істейді? Сол кезде кәдімгідей қолдағанда мен риза болдым. Карантин кезінде барлық театрлар төледі ме сонда? Барлық театрлар солай ғой деймін, қателеспесем. Бірақ мен карантин біткенге шейін мен әуезов театрында жұмыс жасадым 3 жылдай. Карантинде бізде кәдімгідей айлық төленді. Кім енді сол алатын жәрдемақысы бойынша, алатын айлығы бойынша кәдімгі тура сол айлық төленді. Сосын карантинда театр жұмыс жасады. Телефонмен кәдімгі зуммен сағат 10-да тұрып би болады. 11:30-да сахна сайысы. Спектакль жоқ, тек репетиция. Иә, репетиция жоқ. Читка болуы мүмкін кейбір кезде. Енді ол кезде ешкім білмеді ғой театр қай уақытта ашылатынын. Соған ашылып қалсақ мына спектакльді кірісіп кетеміз бірден деген сияқты сондай не істе жұмыс жүрді. Айлық төленді. Қанша 4 ай ма 5 ай. Одан кейін ары қарай адамдар жайлап жұмысқа кірісе бастады. Сол карантин біткен кезде енді карантин біраз адамды өзгертті ғой. Мен ойладым, мен басқа шетелге кетемін деп, карантиннің алдында шетелге кетемін деген ой болған негізі. Содан кейін карантин басталды. Депресстің ауылына барып қайттым деген сияқты. Қалай шықтың? Шықтық әйтеуір бірдеңе қылып. Сонымен карантин біткеннен кейін мен жаңағы музыкалық жас көрермен театры Астанада ашылатын болды. Ол жерде театрдағы ең үлкен деген біз, мен, Асылхан Төлепов, сосын Самал Ислямова Каннский фестивальді ұтқан, Канн фестивалін. Жаңадан ашылған театр, осы жақында, осы 15 күні барып, театрдан маусымын ашып қайттым, 2-ші маусымын. Әзірге сол театрда жұмыс жасап жатырмын. Мен екі қалада тұрып жатырмын, бір сөзбен айтқанда. Спектакль ойнайтын кезде Астанаға барам. Әзірге ол жақта тұратын жерді шешкен жоқпыз. Репетиция онлайн? Жоқ, барам репетиция. Спектакль алынатын болса, кәдімгідей барып дайындаласың, жаттайсың, үйтесің деген сияқты. Не қойып жатсыңдар ол жақта? Қазір ол жақта Шанель номер 5 қойылып жатыр. Енді ол Шанельге қатысты емес. Ол бері керісінше карлак, жаңағы ашаршылық кезіне қатысты нәрсе. Бірақ ауырлау тақырып. Бірақ Абай Тоғжан, кстати, мүмкіндік болса келіңдер міндетті түрде. Өте әдемі. Біздің театрдағы Абай енді білмеймін. Сен жас Абай ойнап жатсың ба? Иә. Өте жақсы көремін. Стористен көріп қалдым да. Жас Абайдың прессы болған екен ғой. Болған прессы. Сөйтіп, сондай бір нені өзгерістер енді әзірге. Біздің жас театр болғаннан кейін андай не да басқаша. Енді жаңа толқын деп айтпай қойын, бірақ дегенмен де жастар сахнада, кәдімгі жастар, тек қана жастар енді үлкені біз болғаннан кейін, бізден енді ойла 20 жасар, 18 жасар бірдеңе жасап, жаңағы несі қызық та өзінше, аудиториясы бар, энергиясы бар. Сосын театр біздің кішкентай ғана.
жаңағы орыстың театрлары сияқты кәдімгі мына жерде ойнап жатсаң мына жердегі бірінші рядтағы адам көріп тұрады да сені. Ол күшті ғой, ол Европа ғой. Иә, Европа, таза Европа. Көрермендер қалай, жақсы келіп жатыр ма? Көрермендер қазір енді карантинге байланысты 50%, бірақ келіп жатыр. Сендер 50% ғана отырғызасыңдар, иә? Бірақ кәдімгідей сағынам, ойнап, кәдімгідей театр деген ол махаббат па? Стендапқа ұқсайды ғой, эмоцияны сразу аласың. Киноға түсіп күтпейсің, сразу аласың, наркотик. Кинода аламайсың ғой, оны білмейсің, кім көріп жатыр. Жаңағы сондай нәрседе, сол мен енді осы өтірік айтпай қойын, соңғы 1 жылдықта, 2 жылдықта бұған дейін театрда ойнадым, бірақ дәл қазіргі мына жерде енді керемет болып кетті деп айтпаймын, бірақ өзім жасадым да бір рөлді. Бір театрда, театр актерларында рөл жасау деген нәрсе бар. Ол рөлді жасайсың сен кәдімгідей. Мына жерінде бүйтіп ойнайсың, мына жерінде бүйтіп өзгертесің, составтар болады. Сол кезде осы рөлді жасағаннан кейін көп нәрсені бұрын театрға байланысты түсінбеген нәрселерді түсіндім да. Содан кейін қазір көрген жерде айтамын адамдарға, театрға барыңдар. Өйткені соңғы уақытта біздің қоғамда көп нәрсе жаңағы трушный деп айта береміз де, өлең сөздері де сондай болып кетті. Простой. Кез келген нәрсе простой, трушный, кредит. Киноға барсаң, отбасының тақырыбы, отбасымен енең нәрсе, әнді айтсаң, анау мынау боқтау, мат, бірдеңе, мына жаққа барсаң проблема, кредит, бүкіл көркем өнер азайып. Иә, көркем өнер азайды да, адам бір сәтке болсын, анау реальный нәрседен алшақтау керек та. Басқа әлемге бір шығатын ба. Иә, сондай нәрсе, ол әдебиетте бар, кітапта бар, керемет, фильмдарда бар, музыкада бар, ол театрда бар. Ол мен ойлаймын, жалпы бір сенбі, жұма күндері ма мемлекеттік уровеньда өнер күні деп не қылса да, арнаса да мемлекет. Мысалы, суббота или пятница, немесе понедельник, мысалы. Адамдар алады, өздері бос уақыт бүгін, ура, так, бүгін не істейміз, бүгін 150 болады опера балет. Жоқ, давай бүгін тюзға барамыз. Жоқ. Алдында ана спектакль көрдім, давай бүгін стендапқа барайық. Әр аптада солай мысалға адам өзін не істесе, меніңше реальный өмірден кішкене алшақтап, проблемаларға, мәселелерге, көп нәрсеге кішкене басқаша бір не дейді ғой, ракурстан қарайтын сияқты. Адам сосын мына жерде рухани байиды да. Көбінесе адамға не керек? Жүрекке елтетін нәрсе керек қой. Кішкене адамгершілікте сол кезде пайда болады. Театр көбейген кезде түрме азаяды деген мысалы сондай сөздер бар да. Сондықтан мен ойлаймын, кішкене біздің қоғамға өнерге именно ради емес, конкретно өнер пятница, суббота күні өнердің күні деп арнаса мысалға күшті болатын сияқты. Тек өзіңе көрпені тартып аласың. Жоқ, четверг рыбный день. Да, олай да болады да мысалға, әркім өзі біледі. Иә. Сосын съемкаға дейін бір нәрсені айтып кетті, соны кадрда да айта салсаң деп. Библиотекамен адамның атын айтпай бағана оқиға. Мен бір нәрсе естідім, қазір соны айтып қалсайық аяғанға. Мен мынау кітап деген айналадан шығып жатыр ғой, кітаптарды көріп тұрмын. Мен ойлап отырмын, мынандай ой келді, жаңа мен арасында өзімнің подписчиктарым бар ғой Инстаграмда. Соларға өзім бір оқимын да кітапты. Сосын аламын да бір қаланың бір жеріне. Қалайсыңдар? Бүгін сағат 19:00-де мен мына кітапты мына жерге тастап кетемін. Кім бірінші келіп алады, сол кітап соңғы деймін да, қолымды қоямын да, соған сыйлық жасап кетемін да. Күшті. Сол мен ойлап тұрмын. Дархан жүз темекі қалдырып кетеді ғой, сол сияқты сен темекі. Оны? Телеграм канал сол үшін бар ғой сенде. Кітап қалдыру үшін ғой. Ол да бар. Сол ойлап отырмын, мына жаққа келген адам енді мына жақта кітап көп қой. Біреулер кітапты алып кетсе или алып келсе деген сияқты бір нелерді қоссаң вообще күшті болады. Или бір комментарий, күшті комментарий жазған адамға сыйлық беремін деген сияқты бірдеңе қосып жіберсең вообще күшті болатын сияқты. Мен сенен бірақ басқа оқиға күтіп отырмын. Басқа оқиғаны айтып. Біліп отырсың ғой? Иә. Қорықпа ештеңеден. Жоқ, мен қорқып тұрмын. Қайта керісінше мысал қылып айтатын нәрсе. Жоқ, сол нәрседен алып келіп, алдында бір кітапханаға бардым. Кітапханаға барып бір жігітпен танысып қалдым. Сонымен сөйлесіп отырсақ, сол кітапханадан біздің президентіміз кітап алдырып алады екен. Кітап алдырады да, оқиды. Кітап алып оқиды екен. Ол қандай кітап? Ол қарапайым әдебиет емес, ол көбінесе ол кітапханаларда енді қымбат, жаңағы тиражы аз кітаптар, сосын мынандай том кітаптар не істейді ғой, сол кітаптарды алдыртып оқиды екен да.
кәдімгідей өзі осындай мына кітап керек деп, мысалы Ақбілек деген сияқты. Сосын оқығаннан кейін кішкене спокойствие. Қайтып кітапты әкеп тастайды екен. Қайтып әкеп. Егер президент кітап оқыса, болашағымыз бар ғой, кішкене успокоение болып болдық. Жоқ, ол да көрсеткіш қой. Ол да көрсеткіш. Неге айт деп жатырмын оны, біз бір отырып біреуді жамандау не емес, керісінше бір жақсы мысалдарды көрсетуді. Міне біздің президентіміз кәдімгідей кітапханадан кітап алып оқып, сосын қайтарып беру. Кітапты қайтарып беру деген мәдениетте бар ғой. Алу ол бір бөлек. Мен бір кітапханаға әлі бір кітап бермедім да, әлі мына жерінде тұр, соны апарып берем деп жүрмін да. Әзір кітаптың ортасында отырсың. Иә. Жинап алған ғой кітаптың бәрін. Өте жақсы мысал. Содан кейін сол ғой, тура сол жақтан мен де сол кісі сияқты болам деп, мен де қазір ол кітапханадан кітап оқып жүрмін. Сол кісінің оқыған кітаптарын алып оқыған жоқсың ба? Оны енді сұрамадым, енді о жағын не істемедім, маған жаңағы кітап алып оқиды дегеннің өзі жеткілікті болды. Бұрындары мынадай болған ғой, бір жаңағы үлкен кісілер үйге келіп шай ішкенде, соның жаңағы шайының кесесіне құйып беріп, балаларына болмаса қалғанын ішкізіп, ырымдататын болғанда, сондықтан сен қазір камераларды өшіргеннен кейін қандай библиотека екенін айт. Мен есім жоқ. Бұл нәрсе алайын, кім біледі. Құрметті отандастар деп менде бір 15 жылдан кейін тұрып қалармын. Көстет. Күштелескен сияқтымыз. Айтылмаған нәрселер болса айтып бастаймыз. Айтылмаған нәрселер болса камераның бетіне айтып таста. Айтылмаған нәрселер болғанда айттық біраз нәрсені, бірақ енді бұл жерде мынандай нәрсе ғой. Камераның ар жағында отырып алып, біраз нәрсені сөйлеп, ауызбен орақ орып, тіліммен оны не істеп орап лақтырып тастаған. Біз енді ештеңе бітіріп жатқан жоқпыз. Біз әйтеуір енді өз басым айтайын, әйтеуір осы ел дамыса екен, осы өз қатарласым өссе екен, бірдеңе деген сияқты. енді мен де қатардағы адаммын, қатардағы қазақпын. Мен ұлтшыл емеспін, мен ұлтжандымын. Өз тілімді сүйгім келеді, өз тілімде әдебиет оқығым келеді, өз тілімде әлемдік масштабта кино көргім келеді, өз тілімде білмеймін әдебиеттер оқығым келеді, өз тілімде конкурста әндерді естігім келеді да. Сол ғана да менікі. Мен кереметпін, мен сияқты мәдениетті болыңдар деген сияқты бір посыл емес бұл. Тек бәріміз бірге өзгерсек дұрыс болатын сияқты деген ғана месседж ғой. Фанат емес, сен менің өмірімде де өзгеріс жасаған сияқтысың біраз. Саған қарап сен, мені жоқ, сыртынан қарасаң шын айтайын бар, қазақтың интеллигенциясы сияқты әдемі сөйлеп отырсыңдар. Мен ойлаймын, маған да кішкене өзгеру керек екен деп қалдым біраз, шын айтамын. Иә, серьезно. Жоқ, әзілсіз, серьезно айтамын. Біз өзіміз нормально жігітпіз. Былай шыққан соң нормально. Жоқ, шын айтамын, камераға ойнап істеп отырған жоқсың ғой. Қандай адам екенін көрініп тұр ғой. Бағанан далада да көрдім сенің сөйлеген сөздеріңді вообще. Так что бір адамды Нұржан сенің подкастың өзгертті. Иә? Иә. Неге эфирге шықпай жатып па? Эфирге шықпай жатып. Эфирге шыққаннан кейін не болады? Рахмет, онда көп күшті әңгімелестік. Бұл бірінші осылай отыруымыз, әлі талай жиналамыз. Әртүрлі құрамда ауысып деген сияқты. Ал көрермендерге айтарым, өтініш каналға жазылыңдар. Жоқ, басқа каналдарды қарайсың ғой, бәленбаймын, неше түрлі кнопка алып жатыр да. Мен де алып білетсің. Поддержка. Қанша жыл болды дейші? Негізі сұрау керек екен, айту керек екен, сол кезде жазылады екен. Каналға жазылыңдар, қоңырауды баспай ақ қойыңдар. Не қыласыңдар? Каналға жазылыңдар. Сұрамаған балаға. Иә. Лайк басыңдар, комментарий қалдырыңдар. Онда танысқаныма қуаныштымын. Аян. Мен сені танимын баяғыдан, бірақ та осындай адам екенін көрдім. Адам емес екенсің. Жоқ, серьезно айтамын. Подкаст